Алатырауда пышақ төсіп, өз-өзіне қол жұмсамақ болған азаматтың ісі әлеуметтік желілерге таратылып, елдің үрейін ұшырды. Ал жергілікті тұрғындар бұл азаматтың қылығын әртүрлі бағалап жатыр. Әлеуметтік желіге таратылған мына бейнежазба жұрттың жағасын ұстатты. Шілденің 30 күні желіге жарияланған бұл видеодан ер адамның өзін-өзі қол жұмсау әрекеттеніп, кеңірдегі мен қарын терісін тілгенін анық байқауға болады. Алайда психолог мамандар оның бұл қылығын өзіне елдің назарын аударуы деп есептейді. Шантажды түрдегі суицид әрекеті. Ол көбіне өзінің қандайма бір тілегін орындату мағынасында. Оның ар жағындағы тілегінде өлу деген мақсат жоқ. Атырау облыстық ішкі істер департаментінің ресми өкілінің сөзінше, сол күнгі оқиға барысында күдікті ретінде екі адам болған. Оның бірі қашып кетіп, екіншісі ұсталған. Тексеру барысында бұл екеудің бұдан бұрында ұрлық, тонау қылмыстарын жасағандар үшін істі болып, сотталғандар анықталды. Қазіргі кезде сотқа дейінгі тергеу Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 191-ші бабы бойынша жүргізілуде. Психолог маманның сөзінше, елдің үрейін ұшырған мұндай көріністер көпшілікке кері әсер береді. Сондай ақ мұндай жария көрініс жүйке жұқаруының әсерінен болуы мүмкін деген де айтады. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атыраудан.